Ұлықты ұрпақ тәрбиелеу, ұлы өнер осы қағиданы жанына темір қазық етіп ұстаған Астана қаласындағы нөмірі 66 орта мектептің мұғалімі, бүгін 37-ші түлектерін ұшырып жатқан ұлағатты ұстаз Айман Дүшкенқызы біздің студиямызда. Айман Дүшкенқызы, сәлеметсіз бе? Мерекеңізбен. Бүгін нешінші түлектеріңізді ұшырып жатырсыз? 37 ғой. Әрине, 37-ші. Шаршадым деп айтып көрдіңіз бе осы уақытқа? Жоқ, айтып көрмедім. Өйткені мектеп менің өмірім. Мектеп мен үшін бақыт мекені. Сондықтан мен бұл мектептен бақыт табамын, қуаныш табамын. Өзіңіз филолог мамансыз, иә? Соңғы жылдары жастардың барлығы инженер, IT технолог деген сияқты жаратылыстану ғылымдарының мамандықтарына көбінесе бейімделіп жатады. Ал филолог мамандар, сіздің жолыңызды қуатын өзіңіздің шәкірттеріңіздің арасында сондай шәкірттер бар ма? Бар, әрине. Шәкірттерімде бар, оқып жатқан, оқып бітірген, кәдімгі филология мамандығын алып, мектепте қызмет жасап жүрген өзімнің жолымды қуып келе жатқан оқушыларым бүгінгі күнде мектепте мұғалім болып қызмет атқарып жатыр. Өзімнің әріптестерім үшін де жас мамандар көп осы филологияны таңдап, қазақ тілі мен әдебиетін сабақ беріп жатқан. Өте жақсы. Жуырда елбасы 5 институционалды реформа жариялаған, білесіз, соның ішінде 100 қадам деген бар. 100 қадамның 79-шы қадамында мектептердегі жоғарысында оқушыларын ағылшын тілінде оқыту деген мәселе көтерілген екен. Бұған біздің мектептер осы үдеден шығуға дайын ба? Дәл қазір негізі қадамдар бар ғой. Анау Назарбаев интеллектуалдық мектебі, қазақ-түрік лицейлері сияқты мектептерде ағылшын тілінде оқытылады. Енді қазір біздің мектептерімізде де, мысал үшін, ағылшын тілдері өте тереңдетіліп, кейбір сыныптарда бірінші сыныптан бастап бағдарламалар еніп жатыр. Сондықтан меніңше, бұл ешқандай қорқыныш тудырмайды деп ойлаймын. Құрметті көрермен, біздің студиямызда Астана қаласындағы нөмірі 66 орта мектептің мұғалімі Айман Дүшкенқызы қонақта. Айман Дүшкенқызы, сұхбатымызды әрі қарай жалғастырсақ, сіз енді 37 жыл бойы алдыңыздан бірнеше буынның өкілдерін түлетіп ұшырған мұғалімсіз ғой. 20-шы ғасырдың оқушыларында көрдіңіз, 21-ші ғасырдың оқушыларында көріп жатырсыз. Көңіліңіз тола ма қазіргі оқушыларға? Әрине толады. Өйткені бүгінгі заманның барлық мүмкіндіктерін пайдалануға икемді, ашық көзқарастарын тікелей айта алатын, білімге құштар, шабытты шәкірттер тәрбиелеп келе жатқаныма мен қуаныштымын. Көп рахмет, Айман Дүшкенқызы. Осымен сұхбатымыз өз мәресіне жетіп қалды. Біз әдеттегідей ұлттық арнаның атынан сізді мерекеңізбен құттықтап, осындай аз да болса көптей көріңіз, сыйымыз бар. Көп рахмет, тағы да мерекеңізбен. Рахмет. Еңбегіңізге табыс тілеймін. Рахмет.